Енді осы форумға ұсыныс түскеннен бастап дайындалдық. Ал өзімде ой болды. Екінші осы аймақтық форумға қатысу арқылы мен не аламын деген. Енді бүгінгі форумның барысында бірнеше қызықты тәжірибелерімен алмастық. Балаларды оқыту барысында шаршау, шалдығу, депрессивті стресс жағдайлары болады. Осы форумға келіп бір кішкене адамды сергіту, миды демалту, жүзеге асыру айтуға болады. Мысалы, арт-терапияға бардық, жаңа виртуаж техникасын қолдандық. Қазір енді инклюзивті білім беру бағдарламасы бойынша өз-өзімізді дамытып жатырмыз. Оның алдында Lesson Study бағдарламасын не үшін қолданылатынын, қалай жүзеге асыру керек екенін, зерттеудің мақсаты, қалай зерттейтін барлығы енді осы форумда біз үйрендік. Әсері өте жақсы. Бүгінгі форумға қатысқаным өте қуаныштымын. Себебі мұнда көптеген тәжірибе алмасулар жүріп жатыр және әртүрлі тақырыпта мастер-класстарға қатысып жатырмыз. Барлығы жақсы деңгейде өтіп жатыр және осындай форумдар жас ұстаздардың арасында жиірек өткізілсе, жиі ұйымдастырылса, оларға көптеген мотивация және өздеріне білімін одан әрі жетілдіруге үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын.